Тараздық белсенді өлген итін арқалап облыс әкімдігінің алдына барды. Жанна Мамашева есімді тұрғын ешкімге зияны жоқ күшігін ветеринария басқармасының өкілдері қаңғыбас ит санап Uber бүлтірген дейді. Бердібек Сапарбаев өз кезегінде белсендіге басу айтып жауаптыларды жазғырды. Облыс деңгейінде көтеріліп жатқан ит өлімі жайында әріптесім Мерей Байеттің бейне материал жасаған еді. Бірге көрейік. Қайғыдан қан жұртқан белсенді Персикті өлтірген қызметкерлерді анықтау үшін әкімдік алдына өліксесін апарып облыс әкіміне жолғамын деп талап қойған. Әшейінде жұмыс графигі тығыз өңір басшысы бұл жолы өзі ғана шығып қоймай орынбасарлары мен қала әкімін, сонымен қоса вет басқарма басшысын арнайы шақыртқан, сөйтіп тұрғынға басу айтып, тіпті қол астындағы қызметкерлерін кінәлісіңдер деп сыбап алды. Сендер шашылды десе баса аласыңдар ғой сендер. Сендерге шығып айтқан жоқ қой, бәрін атыңдар, қырыңдар. Сендер әуелі соның бәрін анықтауларың керек. Мынаның адамға зияны бар ма, жоқ па? Балдарды ертең қаба ма, қаппай ма? Етегі жасқа толып еңкілдей жылаған белсенді үй жануарының жан баласына зияны жоғын айтуда. Ол ит атқыштар салпаңғұлақты арнайы улы қосып арқылы өлтірген дейді. Сондықтан серігін Алматыдағы зертханаға арнайы апарыпты. Кеше ветеринариялық станцияның қызметкерлері істеген жауыздық ол бос қалмайды. Мен қазір Алматыда егемендік сараптамадан өткіземін. Ол иттің денесін және қандай у, қандай әсер берді, сосын сотқа жүгінемін сол сараптамамен. Ал ветеринария басқармасының басшысы белсендінің итін ұстау үшін тұрғындардан өтінім келді дейді. Сондықтан бұралқы ит ретінде құрықтапты. Бұл иттің жалпы негізі кімге тиесілі екені тағы да анықталуда. Себебі бұл иттің не паспорты жоқ, не мойында қарғы бауы жоқ, чиптелмеген, вакцинациялау туралы мәліметтері тағы да жоқ. Сол себептен аталған итті қаңғыбас деп санап аулау жұмыстары жүргізілген. Ал әкімнің баспасөз қызметі Сапарбаев пен блогердің кездесуі кездейсоқ болды, арнайы көңіл айтуға бармады дейді. Десе де енді екі тарап Персиктің өліміне қатысты мәселені сотта шешпек. Мерей Байет, Жанболат Андабаев, Атамекен бизнес арнасы, Тараз.